Шымкент қаласында КСРО спорт шебері Владимир Почевалов теске алуға арналған стенд және оқ атудан халықаралық турнир басталды. Осымен 28-ші рет өтіп жатқан жарыстың аясында сонымен қатар Қазақстан Республикасы чемпионатының финалдық ойындары да өтуде. КСРО спорт шебері Владимир Почевалов еске алуға арналған стенд ату және оқ атудан халықаралық турнир биылдыққа жағымды жаңалықпен бастау алды. Спорт кешені қосымша 4 жаңа нысанмен толығып, Азия бойынша ең ірі стенд ату алаңына айналып отыр. Олай деп айтатын себебіміз биылдыққа 2-ші рет осы турнирге қатысып отырған әлемдік жарыстарда жоғары орындардан түспейтін Италия мемлекетінен келген аға жаттықтырушы Даниэл Лучиди өзінің таңданысын жасыра алмады. Buongiorno a tutti, innanzitutto Mi chiamo, sono Daniele Lucidi. Бізді осы жарысқа шақырғанына мен өте қуаныштымын. Шымкент қаласы өте керемет қала. Ату алаңы өте қызықты, әрі әртүрлі. Бізге қатты ұнады. Біз Италияның стенд ату федерациясының президентінің атынан осы жарысқа шақырту алғанымызға алғыс айтамыз. Өзі де өзінің алғысын жеткізді. Облыста ату спортының даму тарихында бұл турнир 28-ші рет өткізіліп, еліміздің тәуелсіздігімен қатар қадам басып келеді. 2018 жылдан бері турнир ICCF спорттық ату түрлерінен халықаралық федерациясының күнтізбелік жоспарына енгізілген. Бұл жарысқа әлемнің 6 елінен Италия, Қырғызстан, Ресей, Тәжікстан, Өзбекстан, Қазақстаннан Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалалары мен Жамбыл, Қарағанды, Қызылорда, Маңғыстау, Павлодар облыстары жалпы саны 200-ден астам спортшы қатысуда. У нас проходит 28-й международный турнир памяти Владимира Почевалова. Қазіргі таңда бізде стенд атумен қатар оқ атудан да жарыстар өтуде. Спортшыларымыздың көрсетіп жатқан нәтижелері де өте жақсы. Жарыстың ашылу аясында сондай-ақ бүгін 4 спорт кешені пайдаланылуға берілді. Дәл қазір спортшылар сол алаңдарда жарысты бастап кетті. Ату алаңдары толық электронды, барлық заманауи жабдықтармен қамтылған, халықаралық стандарттарға толық сай. Айта кетейік, бұл жарыста Азия ойындары, Азия чемпионаттары мен Азия балалары халықаралық спорттық ойындарының чемпиондары мен жүлдегерлері өз шеберліктерін көрсететін болады. Жарыс қорытындысы 28 қазан күні белгілі болады. Руслан Абдрашит, Абай Құралбаев, Бақыт Байларов, жаңалықтар.